Маусым айында әлеуметтік маңызы бар тауарлардың үстеме бағасын көтерген 10-нан астам жағдай анықталды. Дүкен иелері көбінесе күріш, картоп, тұздың бағасын қымбаттатады екен. Толығырақ келесі сюжетте. Қазір облысымыз бойынша маусымдық көкөністер мен жеміс-жидектердің бағасы қымбаттап тұр. Оның ішінде картоп, сәбіз, пияз бағасы өскен. Мысалы, былтырғы картоп 90 теңге болса, биылғы бақша өнімінің бағасы 230 теңгеге дейін жетеді. Сонымен қатар, өңірімізде сары май, күріш, макарон өнімдерінің бағасы да сәл қымбаттаған. Әлеуметтік маңыздағы азық-түлік бағасы жауапты органдармен бақылауда болса да, кәсіпкерлік субъектілері 15%-дан астам үстеме бағаны қосып отыр дейді брифингте. Субъектами предпринимательства устанавливается торговая надбавка в размере 197%. Сауда субъектілерімен сауда үстемесінің 197%-ға қымбаттағанын анықтадық. Яғни дүкен иесі өнімнің тауарын екі есе өсірген. Мысалы, ағымдағы жылы қарақұмықтың сатып алу бағасы 198 теңге болса, оны дүкенде 470 теңгеден сатқан. Кәсіпкерді жауапқа тартып, ұйғарым бердік. Нәтижесінде қарақұмық бағасын 227 теңгеге түсірді. 470 теңге. Айта кетейік, әлеуметтік маңыздағы 19 тауарды жүзеге асыратын облыста 217 сауда нүктесі жұмыс жасайды. Дүкен сөрелерінде 6 айда 9 тонна өнім жүзеге асырылды. Қазір тұрақтандыру қорында 14 тонна өнім бар. Ал сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті мен әлеуметтік маңыздағы тауар бағаларын бір қалыпты ұстау бойынша жұмыстар қарқынды. Из последнего могу сказать то, что у нас привлечение происходит практически по всем. Соңғы бір айдағы тексеріс бойынша айтсақ, Павлодар қаласында 28, Ақсуда 24, Екібастұзда 28, Павлодар ауданында 4, Аққулы ауданында 4 кәсіпкер жауапқа тартылды. Өңірлік комиссия үстеме баға қосу жағдайларын бақылауда ұстайды. Аққулы 3, Иртышский район 2. Маусым айында 15 жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Мемлекеттік органдарға келіп түскен 12 жағдай қаралды. Если говорить, в начале июня у нас была рис. Маусым айын басында күріш 16,1%, тұз 22%, күріш 15,5%, және картоп 15,7%, пияз 18%-ға қымбаттату жағдайлары анықталды. Торговая надбавка 15,1%. Әлеуметтік маңыздағы тауардың бағасын қымбаттатқан жағдайда кәсіпкерге алдымен ескерту беріледі. Кейін 300 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл тағайындалады. Ал павлодарлықтар дүкендегі азық-түлік бағасы жалпы қымбаттап кетті деп отыр. Үйге керекті онға байланысты заттарды аламыз, каждый раз бағасы қымбаттайды, өсіп жатыр, зарплатаға қосады бірге, бағада өседі оған бірге. Жеміс-жидекте көкөністер аламыз. Ну, әр жерде әртүрлі. Мысалы, жай магазиндерде кішкене арзанырақ, мысалы, крупный магазиндерде өте қымбат бағалар. Сонымен департаментпен 2023 жылы 42, биыл 95 кәсіпкерлік субъектісі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осыдан ақ әлеуметтік маңыздағы тауарлардың бағасын қымбаттату жиілеп кеткенін көруге болады. Фактілер болса, департаменттің 55 10 70 нөміріне хабарласуға болады. Самал Қалиқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.